Оралдағы достық үйінде Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы журналистер клубының бақ қызметкерлері күніне арналған форум өткізілді. Мақсат ерекше жауапкершілікті, білім мен біліктілікті талап ететін төртінші билік өкілдерін төл мерекемен құттықтап, үздік деп танылған тілшілер қауымын марапаттау. Шара барысында Жайық толқындары вокалдық тобы мен ағалар ансамблі өнер көрсетіп, мерекелік көңіл күй сыйлады. Журналист мамандығын таңдаған адамдар әрқашан белсенді азаматтық ұстанымымен таңғажайып жұмыс қабілетімен ерекшеленеді. Адамдарға тек ақпаратты жедел жеткізіп қоймай, өмірге деген көзқарасын өзгертетін қастерлі мамандық. Осы бір қиындығы мен қызығы да бірге жүретін мамандық иелерінің арқалаған жүгі жеңіл емес. Сондықтан да бұқаралық ақпарат қызметкерлері қандай құрметке де лайық. Батыс Қазақстан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған журналистер клубы ұйымдастырған мерекелік шарада өңіріміздің әлеуметтік, экономикалық және мәдени өмірінің дамуына сүбелі үлес қосып жүрген бір топ тілшілер қауымы марапатталды. Шара барысында әсем әндер шырқалып, мерекелік көңіл күй сыйлады. Ассамблеяның тыныс тіршілігін өтіп жатырған барлық шараларымызды теледидардан болсын, не болмаса газет журнал беттерінде болсын көрсетіп жүрген журналистерімізді марапаттадық. Ең бастысы елдегі бірлік пен тыныштық, тұтастық, татулықты насихаттаушы журналистердің кәсіби мерекесі. Құтты болсын, еліміз өркендей берсін.